Динара, біреу білсе, біреу білмес. Кәдімгі біз қарап, күн санап жүрген күнтізбеден бөлек, қазақ ұлттық күнтізбесі бар. Ядастан, қазақ күнтізбесінде алдағы 28-ші қыркүйек, мысалы, қазақ жазушыларының күні екен. Яғни бұл күні 1897 жылы жазушы Мұхтар Әуезов туған. Ал 19-шы қазан қазақ жігіттер күні. Батыр бабамыз Рақымжан Қошқарбаевтың туған күніне қарай қойылған айтулы дата. Я осылай ұлт құндылықтарын сақтау мен насихаттауға бағытталған қазақ күнтізбесі халқымыздың рухани мұрасын жаңғыртуға қызмет етеді. Тағы басқа қандай атаулы күн бар? Мән мағынасы қандай? Осы туралы қазақ ұлттық күнтізбесінің авторы Нұржан Сұршаулынан сұрап білейік. Қош келдіңіз, Нұржан мырза. Осы енді қазақ ұлттық күнтізбесінің кәдімгі күнтізбеден айырмашылығы қандай? Қанша атаулы күннен тұрады, бізге сол қызық болды. Ерекшелігі неде? Жалпы енді бұл күнтізбе 2019 жылы жарық көрді, Қарағанды қаласында тұсау кесілді. Қазіргі уақытта күнтізбеде 46 атаулы күн бар. Енді атаулы күн деп әдейі айтамыз, өйткені бізде енді бұл мерекелік күндер емес. Яғни қазіргі енді жаһандану заманы өздеріңізге белгілі ақпарат ағымы өте үлкен. Сондықтан бізде балаларымызға, мына өсіп келе жатқан жас ұрпаққа, оның ішінде жалпы өзімізге біз кімбіз, бүтін болмысымыз қандай болуға тиіс деген сұрақ туындайды. Сондықтан да бұл күнтізбеде біз осы сұрақтарға жауап беруге тырыстық. Жалпы күнтізбенің бірден бір басты ерекшелігі ол бүкіл қазақтың ұлттық құндылықтарын осы күнтізбеде біріктіріп тұр. Яғни оның ішінде мынау жаңа сіздер басшаған айтып өттіңіздер, жаңағы 18-19 ұлттық құндылығымыз бар, үш біздің дәстүрлі мерекеміз бар, мысалы қымыз бұрындық, наурыз, көрісу күні бар. Одан кейінгі жалпы 29 тарихи тұлғаны насихаттайды. 29 тарихи тұлға арқылы біз өзіміздің ұлттық тарихымызды толық екшелеп, жалпы жастарымызға насихат жүргізе аламыз. Сонымен қатар 8 тарихи оқиға бар. Бұның барлығы жалпы алғанда біздің осы мына қазақ қоғамында, жалпы елімізде осы ұлттық құндылықтардың барынша насихатталуына бірден бір жолға қойып, жүйелейтін бірден бір идеологиялық құрал ретінде әзірледік бұның негізі. Бұл қазіргі уақытта күнтізбе Қарағанды облысының 417 мектебіне енгізілген, 54 колледжге енгізілген, 254-тен астам кітапханаға, 200-ден астам мәдениет клубтарына енгізілген. Сондықтан енді Қарағанды облысында бұл күнтізбе ақырын-ақырын жұмысын бастап жатыр. Енді 2019 жылдан бастап. Біз енді міне бүгін сіздерге алдарыңызға келіп отырмыз, осы күнтізбені танытайық деп. Танытайық. Алдыңызда осы 2024 жылға арналған күнтізбе бар екен. Бүгін арнайы камераны кішкене жақындатсақ. Бүгін енді арнайы жалпы өздеріңізге белгілі, бүгін Астана Медиа Уик журналистер форумы өтетін болады. Сол форумның шеңберінде аясында біз арнайы осы журналистер қауымына осы қазақ күнтізбесінің арнайы бір тұсаукесерін жасап, танытуды жөн санадық. Мына жаңа бауырымыз айтып жатқандай, бізде 19-шы қазан қазақ жігіттері күнінің өзінде үлкен мән жатыр. Қазіргі жаһандану заманында біз қазақ жігіттері қандай болу керек деген сұраққа жауап беруіміз керек. Мынау күнтізбенің әр күніне, мысалға қазақ қыздары күні, Хиуаз Доспанқызының туған күніне, қазақ жігіттері күніне, біз жалпы қазақ жігіттері мен қыздар қандай болу керек деген сұраққа жауап іздеп, мынау ер жігіттің 100 міндеті арнайы жаңағы міндеттерін әзірледік. Одан кейін қазақ қыздарының 90 міндеті атты арнайы міндеттерді әзірледік. Өйткені көбінде бізде өзіміздің дәстүрлі қоғамда біз енді мысалға қызға 40 үйден түю дейміз. Тыйым бар, жалпы міндеттер қандай, мақсаттар қандай болуға тиіс қазақ қызын, жігіттердің қандай міндеттер болуға тиіс деген сияқты мәселе қарап отырсаңыздар, осындай сұрақтарға толық жауап береді. Бұл нәрсе оқу әдістемеде көрсетіледі ме әлде? Иә, бұл қазіргі уақытта мектептерде біртін-біртін қолданылып келе жатыр. Әрбір күн бойынша арнайы әдістемелік құралдар жасалады, яғни күнді қалай өткізу керек, жастарға бұл күні не айтуға болады. Мысалға қазақ жігіттері күні, мысалға жаңағы айтып отқан ер жігіттің 100 міндетін біз айтамыз. Осы ұлттық күнтізбеде 8 тарихи оқиға бар, иә, қателеспесем. 8 тарихи оқиғаның ішінде мысалға жалпы күнтізбе қазақтың 2,5 жылдық тарихын қамтиды. Қалай қамтиды? Мысалға күнтізбеде алтын адам күні деген күн бар. Алтын адам күні 1970 жылы бізде Есік қорғанынан алтын адам табылды, өздеріңізге белгілі. Міне осындай күн бар. Одан кейін 1913 жылы қазақ газеті жарық көрген күн. Бұл күнді біз өздеріңіздің енді қызмет етіп жүрген салаларыңыз қазақ баспасөзі күні деп қойдық. Өйткені өзіміздің төл ұлттық басылымымыз үлкен бір қоғамда үлкен еңбек атқарған. Одан кейінгі енді келесі бізде бұл күндерден басқа
бізде мысалға қазақ халқы күн деген бар. Өйткені қазақ халқы деген өзі 13-ші маусым. Бұл өзі қазақ халқы болдың өзі құндылық, оны сақталып қалудың өзі құндылық, мемлекеттілікті сақтап қалудың өзі құндылық. Сондықтан да 1911 жылы мынау алаштықтар, оның ішінде Барлыбек Сырттанұлы бабамыз осы қазақтың алғашқы конституциясын жазған күнді біз арнайы бап осы қазақ халқы күнді белгілеп қойдық. Сондықтан қазақ мемлекеттілігі күні бар. Осы өткен 15 қыркүйек кешірім өтінем, бізде 1841 жылы осы кенесары Қасымұлын өздеріңізге белгілі отарғы езгіде болдық. Сонда 300 белді өкілдері жиналып кенесары Қасымұлын 300-ге хан сайлаған. Бұл 1841 жылы осы қыркүйектің орта шенінде болған екен. Жалпы біз енді нақты күнін білмейміз, бірақ орта шенінде болған соң біз осы 15 қыркүйекті таңдауды жөн көрдік. Өйткені байқарап отырсаңыздар, осы қыркүйектің 15-інде 1841 жылы бір осындай ұлы тарихи оқиға, яғни біздің мемлекеттілігіміз қалпына келтірілген күн ретінде еске алу өте қажет деп санаймын. Мысалы мына алда 2 қазан. Иә. Ғарышкерлер күні деп белгілепсіздер. Жалпы біз 12 сәуірде ғарышкерлер күнін атап өтеміз ғой негізі. Жалпы бұл айтулы даталарды кім таңдады, кімдер атсалысты, қанша ғалым, қанша кітапқа сүйендіңіздер? Жалпы енді біз 2012 жылы қазақ халқының мұрасы кітаптар сериясын қолға алған болатынбыз. Осындай жобаны негізгі мақсат осы ұлттық құндылықтарды насихаттауға бағытталған болатын. Оның ішінде жаңа біз арнайы кітапшалар шығардық. Мысалға салт-дәстүр, қазақ тілі тарихына байланысты әрбір ұлттық құндылық бойынша жаңа методикалық құралдар шығардық. Одан кейін осы 2019 жылы енді 2 жылдай жалпы осы құндылықтарды қоғамда насихаттаудың бір формаларын іздестірдік. Соны енді осы күнтізбе формасын ойға келді. Содан кейін осы бүкіл оның алдында біз ұлттық жалпы мемлекет тарапынан қорғалуы тиіс ұлттық құндылықтардың тізбесін жасадық. Барлығы 30 ұлттық құндылық бар, оның ішінде біздің ар ұждан, туған жер, содан кейін аманат құндылығы бар деген сияқты. Осындай күндерін біз бәрін топтастырдық. Енді қазіргі уақытта бұл күнтізбе 2019 жылы мысалға біз алға шығарғанда бұнда 20-25 күн ғана болған. Содан кейін біртін осы бір әрбір құндылықты біз тарихшылармен, одан кейін мынау этнографтармен, оның ішінде философтармен сөйлесіп отырып, осындай күн керек ау, оны қалай атаймыз деген сияқты сөйлесіп кеңесе отырып, осы қазіргі уақытта енді 46 күнге жеткіздік. Алдағы уақытта мысалға бізде Қайрат Рысқұлбековтың туған күнін қазақ жастары күні деп неге қоймасқа деген өзіміздің бір ойымыз бар. Одан кейінгі мысалға қазір кәсіби сәл салалық күндерге ауысып жатырмыз. Мысалға өзіміздің қазақ дәрігерлері үшін 10 желтоқсанда бізде алғашқы қазақ кәсіби қазақ дәрігері Мұхамеджан Қарабай бабамыз бар екен, дәрігерлік іс қылған. Сол кісінің туған күнін қазақ дәрігерлері күніне орайластырдық. Сондықтан осындай күндер 29 тарихи тұлғаны қамтиды, жаңағы 19 ұлттық құндылықты қамтиды. Одан кейін айтып жатқан 8 тарихи оқиғаны 3 мерекемізді қамтиды. Сондықтан бұл үлкен бір жүйе, үлкен бір база деуге болады. 46 айтулы дата. Бұл 2024 жылға арналған күнтізбе. Ал 2019 жылы қанша күн бар еді? Енді сол 20-25 күннің мұғдарында болды. Негізгі мақсат бұл жерде енді халық қалай қабылдайды деген ой болды. Өйткені жыл сайын толықтырылуда. Иә, толықтырып отырады. Мынандай бір мәселе бар. Бізде 46 күннің өзі енді бір жылда былай қарап отырсаңыз 1-2 аптада айналып келіп отырады. Содан кейін бір ғана мәселе айтайын. Бізде өздеріңізге белгілі қазақ қоғамында осыған дейін Валентин күні деген болды. Оны қазақ қоғамы қабылдаған жоқ, өйткені жаңа бір жыныстыларға байланысты бір мәселелер болды. Жалпы қазақ қоғамы бізде қабылдамаған соң біз қозы көрпеш баян сұлу күнін енгіздік, көрдіңіздер ме? Сондықтан осындай идеологиялық бізде вакуумдар орын алмауы тиіс. Рахмет, қадірлі көрермен, бізде қонақта болған қазақ ұлттық күнтізбесінің авторы Нұржан Сұршаұлы.